алматының бюджеті бектілді 2015 жылға қарастырылған қаражат көлемі 415 миллиард теңгеден асып жығылады қыруар қаржының басым бөлігі әлеуметтік салаға жұмсалатын болады алматының келер жылғы бюджеті 415 миллиард теңгеден асып рекордтық денгейді бағындырды бұл сома 2015 жылға республикалық бюджеттен бөлінетін трансферттерді қосқандағы қаланың қаржы көлемі ал нақтылы бюджет 365 миллиард теңгені құрап отыр бұл өткен жылмен салыстырғанда елу артық қаржының басым бөлігі әлеуметтік салаларға жұмсалады білім беру бағытына 66 миллиард денсаулық сақтауға 51 миллиард сондай ақ қорғауға 9 миллиард теңге бөлінетін болды несмотря на разные проблемы которые возникали в экономике ел экономикасында түрлі мәселелер болғанымен қаламызда макроэкономикалық көрсеткіштер ойдағыдай орындалып жатыра. ал инфляция деңгейі кем дегенде жеті пайызды шекті көлемі 6 сегіз пайыз болған алдағы уақыттағы басты міндет қазынадан бөлінген қаражатты толығымен игеру бүгінде қаланың қазнасы әлемдік экономика жағдайына байланысты оңтайландырылған тілге тиек кетерлігі оңтүстік астанаға шұғыл түрде қаражат қажет болса ол үшін арнайы қаржылық сақтық қоры қарастырылыпты айта кетейік келесі жылы да тұрғын үй құрылыс қарқыны мен индустриалды инфрақұрылым саласы өз өрлеуін жалғастырады по всем данным показателям были отработаны вопросы аталған көрсеткіштер бойынша барлық сауалдар әрбір министрлікпен бірге пысықталған одан бөлек негізгі макроэкономикалық көрсеткіштер ескеріліп еліміздің әлеуметтік экономикалық дамуына сәйкестендірілген жиын барысында 2017 жылы алматыда өтетін қысқа универсиаданың спортын сандары құрылысына 8 миллиард 820 миллион теңге бөлінгендігі белгілі болды сондай ақ алатау ауданындағы сыйымдылығы 1200 және медеу ауданындағы 3000 адамды қамтитын мұзайдындарының бойы көтеруіне қаржы қарастырылған ал келер жылы қалада қатаң тәртіппен қауіпсіздікке 12 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсалады алдын ала болжам бойынша келе жатқан қой қазына қоры болмақ әйгерім ердәулетқызы әсет құндақпаев алматы телеарнасы